Балаларын балабақшаға орналастырғысы келетін ақтөбеліктер металлургтер мәдениет үйінің алдына бүгін ертемен жиналған. Алдын ала хабарландыруды естіп келіпті, бірақ кезекке тұрғандардың барлығы бірдей бүгін жолдама ала алмады. Балабақшаға қабылдау жолдамасы белгіленген кесте бойынша беріледі. Бірінші решать ету керек қой, адамдар уже неше жыл бойы адамдар осылай тұрады, далада қыс демейді, жаз демейді. Бірінші я электронный очередь, я болмаса тағы бірнәрсе ойлап шығару керек бұны. Бұлай болмайды ғой адамдарды бұлай тұрғызып қоюға. Үш жылдай болды тұрғанымызға, үш жылдай Гранода тұрдық, спискіде бармыз. Енді міне оның ішінде келеміз садикке, көктем деген төртінші садикке берейін деп жатырмыз. Алтысы күні келіп направление аламыз, сосын сол направлениемен баланы апарамыз. Өзім Кірпіш районында тұрамын, сол Кірпіш районында балауса деген садик бар, соған беремін деп үміттеніп отырмын. Жекеге апарғым келмейді, өзім мемлекет жұмыс істегесін, жұмысымның қасында болғасын. Направление берсе болды ғой, кешке шейін тұрамыз осы жерде. Алдын ала құрылған кесте бойынша бүгін 5 жасқа толған балалардың құжаттары ғана қабылданды. Кезекке қай жылы тұрғандары сараланып жатпады. Олар 430 бала. Одан кейін әскери қызметкерлер мен көп балалы отбасылардың бірінші, екінші топ мүгедектігі бар ата-аналардың балалары жолдама алады. 2013 жылы кезекке қойылған барлық бүлдіршінге биыл жолдама беріледі. Биыл негізі қазіргі осы бір айдың ішінде 6000 жолдама мемлекеттік балабақшаға берілу керек. Қосымша тағы да жеке балабақшаларға беріледі. Ол қосымша тағы есептеледі. Сол сияқты тамыз айында енді кейбір ата-аналар балаларын тамыз айына шейін ұстайды балабақшада. Сол мақсатта біз тамыз айында да оны ата-аналар біледі, 1000-ға жоқ балабақшаға жолдама берілуі мүмкін. Шаһарымызда 120 мектепке дейінгі ұйым бар. Оның 50-ге жуығы мемлекеттік тапсырыспен жұмыс жасайтын жеке бала балабақшалар. Мемлекеттік мектепке дейінгі ұйымдардың санымен теңескен. Жеке балабақшалардың өкілдері металлургтер мәдениет үйінің алдында келушілерге өз ұйымдарын таныстырды. Мұндай мектепке дейінгі ұйымдарда мемлекет әр тәрбиеленуші үшін айына 16200 теңгеден төлейді. Қалған ақы ата-ананың қалтасынан шығады. Ақының жалпы есебі 10000-нан 20000-ға дейін. 20000-ға жұмыс жасайтын балабақшалар, жеке балабақшалар ол Бесеуақ, Ертістік, Еркемай, Айлин, Ақбөбек және Айналайын, Заречный бір ауданында орналасқан. Қалған балабақшалардың барлығы 10000 мен 15000 арасында жұмыс істейді. Жалпы мемлекеттік балабақшаларға барған балалардың өзі жаңағы күнделікті 5 мазар тағам үшін 10-11000 ақша төлейді қазіргі кезде. Сондықтан соны ата-аналар білген жөн. Құжаттар металлургтер мәдениет үйінде 24 маусымға дейін қабылданады. Ата-аналарға құжаттарын тапсырғаннан кейін жолдаманы egov.kz порталынан электронды қолтаңба арқылы да алуға мүмкіндік бар. Құжат тапсырушы мұны өтінішінде көрсетсе болғаны. Ал қазір шаһарымызда 32000 бала бақша кезегінде тұр. Оның 10000-ға жуығы 3-тен 6 жасқа дейінгі бүлдіршіндер. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.